Перштесі қағып аман қалған нәресте, кешегі апатта кішкентай ғана бүлдіршінді құшақтап жүгіріп бара жатқан полиция қызметкерінің видеосы баршамыздың жүрегімізді сыздатқаны рас. Бүгін біздің тілшілері 5 айлық асылымды құтқарған полиция қызметкермен кездесіп, оқиғаның қалай болғанын өз аузынан естіді. Аға лейтенант Жақсылық Сұлтанов өзінің бұл ісін ерліктеп санамайды. Ал аман қалған нәрестенің ата-анасы қайда? Кішкентай асылының жағдайы қалай? Тілшіміз айтып береді. Бұл полиция қызметкері Жақсылық Сұлтанов. Кешелі бері ғаламторда тараған әсерлі видеоның басты кейіпкері. Жан түршігерлік апаттан аман қалған кішкентай қызды ұшақтан алып шығып, құшағына басқан сәті түсірілген мына бейнетаспа көптің жүрегін елжіреткен анық. Бірақ 36 жастағы азамат 5 айлық нәрестені мен емес, анасы құтқарды дейді. Оқиға болған жерде нағыз батыр деп мен анасын айтам. Сөйтіп ойлаймын, өйткені самолетта оқиға болған кезде анасы баласын жібермей қандай қиыншылық болса да өзінің бауырына басып, қандай жарақат алса да жібермей ұстап отқанына сол оқиғадан құтқарған анасы деп ойлаймын. Осыдан кейін кішкентай ғана асылым Ақболат қызының тағдырына алаңдаушылар көп болды. Бала аман. Ал апаттан жараланған анасы облыстық аурухананың жансақтау бөлімінде жатыр. Абырой болғанда өміріне төніп тұрған қауіп жоқ дейді дәрігерлер. Сәттігүл Үсенова қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Жағдайы ауыр, бір қалыпты. Оған жарақаттан кейінгі пневмоторакс диагнозы қойылған. Жақ сүйегі, жамбас сүйегі, оң жақтағы 9-шы қабырғасы сынған. Әкесі де ауруханада, бірақ жарақаты жеңіл. Айдың күннің аманында отбасынан айырылып қала жаздаған Ақболат аман қалғанына шүкіршілік етеді. Біттік қой деп ойладым, енді біз енді аман қалмайтын шығармыз. Сосын бір тарс етті түскен, ол қараңғы болып кетті бәрі нәрсе. Көзімді ашсам, бет аузым бірақ топырақ толып болған, үйтсем жаңағы артынан білдім, жаңағы үйге кіріпті ғой. Қазақ еліне туыс туған отанам барлығына рахмет айтқым келеді. Аман есен қалдым. Қызым балалар больницасында деді. Ата-анасы ем алып жатқандықтан 5 айлық нәресте туған туыстарының қамқорлығында. Анасын іздейді, жылайды. Бірақ періштесі қағып аман қалған сәбидің бастысы әке шешесі аман. Сондықтан тағдыр тәлкегіне ұшыраған отбасы мүшелерінің бір-бірімен қауышар күні алыс емес. Оларды алда бақытты күндер күтіп тұр деп сенеміз. Ал асылымды апат орнынан алып шыққан полицей болса, өзінің бұл ісін ерлікке баламайды. Менің орнымда кез келген адам осылай істер еді дейді. Бауыржан Жақсымбет, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Я бы...